Сөзі бір, ісі мың күндік журналистер қауымының мерекесі әлі де жалғасуда. Шиелі ауданында бұқаралық ақпарат құралдары күніне орай шағын футболдан турнир ұйымдастырылды. Тартысты өткен жарыс барысы туралы тілшіміз тарқатады. Тілшілік тіршіліктің тұтқасын ұстаған жандар әмбебап, қаламын қару ете жүріп, спорт пен өнер додаларында олжалы болуға бейім. Журналистердің осы қабілеті ескеріліп, шежірелі өлкеде бірнеше жылдан бері аудандық турнир ұйымдастырылып келеді. Мұндағы мақсат бақ өкілдерінің әріптестік байланысын нығайтып, саламатты өмір салтын насихаттау. Бұл бағытта шиелде өзге де бастамалар қолға алынып отыр. Бұқара ақпарат құралдары өкілдерінің мереке саясында ауданымызда көптеген шараларымыз жоспарланған болатын. Міне бүгін шағын футболдан турнир ұйымдастырсақ, 5-ші маусым күні біз жаста болса өзі елде танымал болған жұлдыздай жарқырап өткен Руслан Бөлебайдың құрметіне ақиық ақын жастарымыздың арасында өлең оқудан конкурс өткізу жоспарлап отырмыз жақында. Бүгінде Шиелі ауданы бойынша бұқаралық спортын дамыту уақытында бізде қазір үлкен жоспарларымыз бар. Оның ішінде қазір облыс әкімінің, аудан әкімінің қолдауымен ауданымыздағы Көкшоқы демеу спорт кешені және Балаби ауылындағы спорт нөмір спорт 10-шы мектебі онан бөлек күрделі жөндеу өтсе, жақын арада үлкен спорт сауықтыру кешенінің құрылысы басталады. Бұдан бөлек ауданымызда жастарымыздың ұсынысымен теріскей беттен жабық спорт кешенін салу үшін қазір жоба сметалық құжаттарын біз дайындап жатырмыз. Жалпы бұның барлығы ауданымызда бұқаралық спортты дамыту бағытында атқарылып жатқан шаралардың бірі. Аудандық футбол бәсекесінде 5 команда бақ сынады. Жасыл алаңда бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен қатар медицина, спорт, өнер және мемлекеттік мекеме мамандары сайысқа түсті. Барлық ұжымның жеңіске деген ынтасы зор. Әсіресе тілшілер қауымының алаңдағы айқасы тартысты болды. Шиелі ауданы 2017 жылдан бастап осы аудандағы тілшілердің мотивация беру қамшылау мақсатында шағын футболдан турнир өткізіп келеміз. Аудан әкімінің әкімдігіне үлкен алғыс айтамыз. Осындай біздің бастамамызды бірден іске асырып қолдап, осындай іс шараны ұйымдастырып беріп жатыр бізге. Бүгінгі шара өте керемет өтуде. Бұл шараға журналистердің мерекесімен құттықтап, аудандағы мәдениет қызметкерлері, мемлекеттік қызметкерлер, жастар, өкілдер қатысып жатыр. Жалпы өңірдегі республикадағы әріптестерімді шын жүректен мерекелерімен құттықтаймын. Спорт бәсекесінде үздік шыққан командаларға кубок және бағалы сыйлықтар табысталды. Сондай-ақ жарыста жақсы қырымен танылған қатысушылар арнайы номинациялар бойынша марапатталып, қаржылай сыйақыға ие болды. Елжас Әбділда, Шыңғыс Жұмахан, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.